Бензин мен дизель отыны қымбаттайды. Бұл туралы энергетика министрінің міндетін атқарушы Болат Ақшолақов мәлімдеді. Оның айтуынша, Ай-92 және Ай-93 бағасы литріне 205 теңгеге дейін, ал дизель отыны 260 теңгеге дейін көтеріледі. Бағаның өсуі көлеңкелі экспортпен байланысты. Ресми мәліметке сәйкес, былтыр елден 150 мың тоннаға жуық дизель отыны транзитпен тағы 200 мың жанармай заңсыз шығарылған. Себебі елдегі жанармай бағасы тым төмен. Мысалы, Ресейде дизель отыны бізден 45%-ға, Қырғызстанда 64%-ға, Өзбекстанда 2 есеге қымбат. Осылайша Қазақстанда жанармай шетелде қайта сатылады. Нәтижесінде ішкі нарықта тапшылық болып, инвесторлар мұнай-газ саласына деген қызығушылығын жоғалту қаупі бар. Алайда бензин бағасының өсуі қымбатшылыққа алып келмейді деп сендірді Болат Ақшолақов. Вклад в инфляцию цен на топливо, особенно мы... Менің ойымша жанар жағармай өзге товарлардың бағасына қатты әсер етпейді. Біз бағаны 2 есе көтерейін деп жатқан жоқпыз. Егер статистиканы қарасақ, 2021 және 2022 жылдары жанармай бағасы өзгермегенін байқаймыз. Бірақ осыған қарамастан товарлардың бағасы өсті. Әрине, жанармай қымбаттаған соң басқа товарлардың да құны артуы мүмкін, бірақ айтарлықтай өсім болмайды.